Не успели за скидками осенью? Экономьте до Нового года! Ваша реклама со скидкой до 50% на телевидении, радио и в газете. Охота за скидками продолжается. Успейте попасть. 220-250-222-300. Ассаламу алейкум, эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары, сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Астанада Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен Қырғызстан президенті Сооронбай Жээнбеков Қырғыз-Қазақ мемлекеттік шекарасын шегендеу туралы шартқа қол қойды. Екі ел басшылары бірлеске мәлімдеме қабылдады. Сонымен қатар шекара қызметінің директоры Дархан Ділмантов пен Қырғыз мемлекеттік шекара қызметінің төрағасы Оларбек Шаршаев Қазақ-Қырғыз мемлекеттік шекарасының тәртібі туралы келісімді бекітті. Мемлекет басшысының айтуынша қол қойылған құжаттар екі елдің арасындағы шекараның түгел мемлекетаралық және құқықтық рәсімдеуді аяқтайды. Қазақстан премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев Қырғызстан президенті Сооронбай Жээнбековпен кездесті. Олар өңірлік және шекаралық қарым-қатынас мәселелерін талқылады. Бұл туралы Қазтаг хабарлайды. Кездесу кезінде екі ел басшылары қол қойған келісімдерді жүзеге асыру және екіжақты экономикалық әріптестік мәселелері бойынша жасалған жол картасын орындау мәселелері талқыланды. Биыл екі ел арасындағы тауар айналымы 598 миллион долларға жетті. Былтырдан 13,3% көп. Қазақстан үкіметі Нью-Йорк, Милан банкының ұлттық қордың 22 миллиард доллар активін бұғаттау шешіміне қарсылық білдіріп сотқа берді. Бұл туралы әділет министрі Марат Бекетаев мәлімдеді. Бұл іс Лондон сотында қаралады. Алаяқтық ісі бойынша тыңдау 2018 жылдың қазанына белгіленді. Біз тіпті талап етілген 500 миллион долларды да бермейміз, себебі арбитраждық сот шешімі алаяқтық жолмен шығарылған деп білеміз, деді Бекетаев. Молдавалық Анатол Стати мен оған тиесілі бірнеше компания Қазақстан үкіметінің көздерін шығынға ұшыратты деп арыз берген және бұған дейінгі бір сотта жеңіп шыққан. Бүгін премьер-министр Бақытжан Сағынтаев астықты жоғары бағамен сатып алуға тапсырма берді. Ауыл шаруашылығы вице-министрі Қайрат Айтуғановтың айтуынша, биыл Ресейде астықтың рекордтық көлемі жиналып, шекаралас аймақтарда арзан астық көбейген. Заңсыз жолмен тасымалдана бастаған. Астықтың бір тоннасының құны 42 мың теңгеден 39 мыңға дейін түскен. Вагон тапшылығы да кері әсер еткен. Сатып алу барысын арнайы комиссиялар бақылайды. Екі ортада Ресейдің астығы өтіп кетуі басты назарға алынбақ. Тұңғыш президент атындағы орталық саябақтың қақ ортасына орнатылған шырша құлап қалды. Биіктігі 18 метрлік жасыл шыршаның өткен аптада шамы жағылған болатын. Мамандардың айтуынша, ол қатты соққан желдің кесірінен майысқан. Қазір қаламыздың бас саябағындағы шыршаның орны бос тұр. Апатты жағдай туындатпау үшін құрылғыны, біз шыршаның құрылғысын барлығын қайтадан алып тастағанбыз. Қазіргі уақытта оны жөндеу жұмыстары басталып кетті. Жеңіл құрамалы заттар болғаннан кейін оның пайдаланатын не темірі жұқа болып келеді. Сол мен жаңа айтқанымдай 10 жылдан астам қондырып қайта қолданып жүргендіктен ол өзі тозымы жетіп тұрған зат. Енді келесі жылға ауыстыру ойда бар. Ол қаражатқа да байланысты болады. Шырша кешкі сағат 10-дарда майыса бастаған. Жұқа металдан жасалған шырша 5-6 жылдан бері пайдаланып келеді. Сондықтан қатты желге шыдамапты. Кезекшіден түскен хабарда кейін жөндеуге жіберілген. Метал қаңқаларын дәнекерлеп жатыр. Ол үшін қосымша қаржы бөлінбеген. 2-3 күннің ішінде саябаққа қайта орнатылады. Қаланың 4 жерінде шырша бой көтерді. Басты шырша облыстық әкімдік алдындағы алаңға орнатылған. Демеушілердің қаржысына алынған барлық шыршалар бірнеше жылдан бері қолданыста. Алдағы жылы мамандар оларды жаңғыртуда жоспарлап отыр. Қаладағы ірі гипер және супермаркеттерде әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің бағасы бір жыл бойы тұрақты сақталады. Бүгін сауда орындарының қожайындары мен қала әкімі Ильяс Испанов осындай меморандумға қол қойды. Ал жергілікті тауар өндірушілер алдымен ішкі нарықты тауармен толтыруға міндеттейді.
Әлеметтік маңызды азық-түлік тауарларына бағаны тұрақтандыру, қала тұрғындарын қол жетімді әрі сапалы азық-түлікпен қамтамасыз ету, сондай-ақ жергілікті тауар өндірушілерге қолдау көрсету үшін қалалық әкімдік жыл сайын шаһардағы ірі маркеттер мен базар басшыларымен меморандум жасайды. Елбасы әр жиында айтатыны, ол азық-түлік өнімдерінің негізгі бағаларын көтермеу және оған жол бермеу жөніндегі нақты тапсырмалар берген. Соған байланысты облыс әкімшілігінде әр аптасына екі жиын өтеді. Ол жерде негізгі осы әкімдіктің қолынан келетін әкімдіктің іс-шараларын дер кезінде орындау. Үстіміздегі жылдың қорытында келе негізі азық-түлік тауарларының бағалары тұрақты болып келеді біздің қалада. Меморандумға сай Дина және Анвар сауда желілері әлеуметтік азық-түлік тізіміне кірген 19 тауардың бастапқы бағасына 10%-дан аспайтын үстеме ақы қосумен шектеледі. Тізімде бірінші сортты бидай ұны, нан, қарақұмық, күріш, шекер, өсімдік майы, сүт, сары май, жұмыртқа және тұз бар. Супермаркет иелері сондай-ақ картоп, сәбіз, жуа, қырыққабат, сыр және тауық етін 10%-дан артық қымбаттатпауға уағдаласты. Ал базар басшыларына сауда орнын жалға беру құнын негізсіз көтермеу туралы талап қойылды. Сауда орнын бірінші кезекте жергілікті тауар өндірушілерге ұсынатын болды. Құжатқа орталық базар, Алтай, Ануар, Арай, Табыс және 41-ші бекеттегі көтерме базардың қожайындары қол қойды. Жергілікті тауар өндірушілер, соның ішінде Жаңайлжан диірмен комбинаты, Ақтөбе нан, Атамекен нан, Айс плюс, Анди, Сладко компаниялары, жылыжай қожалықтар мен ет өндірушілер өз өнімдерін алдымен қала ішінде сатуға келісті. Меморандум бір жылдық мерзімі бар. Гүлвира Сейтенова, Әлмежан Молдабеков, Тәулік. Бүгін облыстық әкімдікте сыбайлас жемқорлыққа қарсы арнайы мониторингтік топтың отырысы өтті. Бұл топ жыл бойы жемқорлыққа қарсы стратегияның аймақта орындалу барысын бағалау және сыртқы талдаумен айналысқан. Сондай-ақ жиында мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті жанындағы азаматтық бақылау жобасының жүзеге асырылу барысы сөз етілді. Айман Болатқызы. Әзірге облыстағы мемлекеттік қызметтері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті жемқорлық қылмыстарға қатысты тіс жарып отырған жоқ. Жыл қорытындысы әлі шығарылмаған. Тек білетініміз, былтырғы жылмен салыстырғанда биыл жемқорлықпен байланысты қылмыстық істер аймақта 2 есеге кеміген. Мысалы, биыл біз осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторинг топтың мүшелеріне мобильдік топ құрып, сонымен 140 округте 400-ден астам еңбек ұжымдарында болып, мемлекетіміздің сыбайлас жемқорлыққа қарсы бағытталған бағдарламасын түсіндірдік. Сондықтан мониторинг топтың жұмысының нәтижесінде осы біздің облыста сыбайлас жемқорлыққа байланысты қылмыстың азайғанын көріп отырмыз. Ал бүгін облыс әкімдігінде мониторингтік топтың отырысы өтті. Арнайы топ елдің 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегиясының орындалуына сыртқы талдау жүргізіп баға беруші. Ақтөбе мемлекеттік мүлік және жекешелендіру департаментінде шектеулі жандарға жағдай жасалмаған, ол енді бүгінгі кездерде жұмыстар жасалып жатыр деп айтылды. Көбінесе сол панус жоқ, жедел саты жоқ. Ақтөбе қалалық жер қатынастарында Ақтөбе қалалық бір бөлімінде ескерту болған жоқ және Ақтөбе қалалық ауыл шаруашылығы бөлімінде берілген қарым-қатынас орын алды деп айтылып жатыр. Қоғамдық зерттеу, экология, мемлекеттік кірістер, мемлекеттік мүлік және жекешелендіру, табиғи монополияларды реттеу, бәсекелестікті және тұтынушылар құқықтарын қорғау департаменттерімен қалалық жер, білім, ауыл шаруашылық бөлімдеріне жүргізілген. Зерттеу жүргізуге құпия сатып алушы әдісі қолданылған. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Алға ауданындағы химиялық зауыттың орны тазартылады, ал Маржанбұлақ болашақтың ауылы болады. Бүгін Ақтөбе ақпарат орталығында Алға ауданының әкімі Нағымжан Алдияров 11 айдағы атқарылған жұмыстар мен әлеуметтік экономикалық даму барысын айтып берді. Алға ауданына өткен айда әкім болып барған Нағымжан Алдияров 11 айда атқарылған жұмыстарды баяндады. Алға қаласы маңындағы химиялық зауыттың орнын тазарту үшін 6 миллиард теңгеден астам қаржы қажет. Арнайы құжаттары қазір сараптамада жатыр. Жыл соңына дейін дайын болса нақты қаржы көлемі анықталады. Ал Маржанбұлақ болашақтың ауылы болады. Республикалық пилоттық жоба биыл қолға алынған. Бас жоспары құрылған ауыл үшін қаржы қарастырылып жатыр.
Сондықтан ол ауылдың республикада жасалып атқан ауыл будущегінің алдағы уақытта генпланы жасалып, жалпы бір үйге бөлінетін 15 сотықтан 8-17 участы қазір бөлініп қарастырылып тұр. Енді алдағы уақытта бұның құрылымы жаңадан жолдар салынып, су жүйелер салынып, сондай жаңа ауыл қалыптасатын болады ол жерде. Ауданда криминалдық жағдай қалыпты дегенмен мал, ұялы телефон ұрлығы, пәтер тонау жиі болып тұрады дейді әкім. Мәселе бақылауға алынған, ал өндірілген ауыл шаруашылығы өнімдерінің көлемі биыл 20 миллион теңгеден асты. Былтырмен салыстырғанда 4,5%-ға артық. Ауыл шаруашылығының дамуына сыбаға, алтынсақа, құлан мемлекеттік бағдарламаларының көмегі мол. Ауданымызда дәстүрлі емес ауыл шаруашылық өнімдерін өндіру жұмыстары жалғасуда. Үстіміздегі жылы екі шаруашылық 5 гектар жерге алма, қарақат, шие және қалақай өсірсе, абылай шаруашылығы көлемі 100 гектар құрайтын алқапқа дәрілік шөп, растарапшы дақылын екті. Сонымен бірге 5 шаруа қожалық балық өсірумен, 5 шаруа қожалық ешке өсірумен, 1 кәсіпкер бөдене өсірумен, 4 шаруа қожалық қаз өсірумен айналысып, кәсіптерін дөңгелетуде. Ауданымызда бүгінгі күні мал басы санының жалпы өсуі байқалып отыр. 2017 жылдың 11 айымен салыстырғанда бүгінгі күні мүйізді ірі қара саны 107%-ға, яғни 40,300 бас, жылқы басы 6,700 бас, 14%-ға. Жалпы ұсақ мал басы саны 86,980 бас, 3%-ға өсуі байқалды. Ауданда 31 елді мекен бар, 16-сы ауыз сумен толық қамтылған, ал бір бағытта орналасқан Ақай, Көлтабан, Тыққайын, Қара Қобда ауылдарына көгілдір отын тарту үшін құжаттар даярланып жатыр. Ақай мен Көлтабан ауылдарына дейінгі газ құбырына 100 миллион теңге қаржы бөлінген. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік. Нөмірі 14-ші сайлау округының тұрғындары бүгін жаңа жылды тойлады. Осы округтен сайланған қалалық мәслихат депутаты Гүлшат Масалимова қариялар мен аз қамтылған отбасы балаларын, жетім және мүгедек балаларды шақырып, нөмірі 28-ші мектепте шырша тойын ұйымдастырды. Нұрбала Тәлімбаев нөмірі 30-ші мектептің 5-ші сынып оқушысы. Мүгедек бала 2 жылдан бері үйде оқиды. Далаға көп шықпайтын жеткіншек мереке десе қуанады. Жаңа жыл Нұрболаттың асыға күтетін мейрамы. Мен Аязатан сұрадым, компьютер және домбыра. Әрбір адамды құттықтайым және жолдары ашық болсын деп тілеймін. Тілек шыршасы акциясына 28-25 және 30-ші мектептердің оқушылары қатысты. 100-ден астам бала бар. Әр баланың Аяз атаға жазған тілегі бойынша жаңа жылдық сыйлықтар үлестірілді. Бірі домбыра, бірі коньки, енді бірі конструктор сұраған. Аяз атадан домбыра мен лего конструктор сұрадым. Жаңа жыл өте керемет. Мен отбасымен әрбір жаңа жылды қарсаламыз. Біз Аяздана көктен бері күтіп жүрміз. Мектептен де Аязда келіп бізге сыйлық береді. Балалардың арман тілектерін қалалық мәслихат депутаты Күлшат Масалимова орындады. Шырша тойын өткізуге және сыйлықтар жасауға депутаттың иелігіндегі мейрамханалардың ұжымдары үлес қосқан. Мы собираем письма детей. Біз бұл акцияны жыл сайын өткіземіз. Балалардың хаттарын жинаймыз, ұжымда оқып, кімне сыйлайтынын бөлеміз. Биыл даяшылар домбыра, ал бармендер коньки, хоккей, таяғын сатып аламыз деп ынта білдірді. Қалған сыйлықтарды жұбайым екеуміз алдық. Ал қарияларға шай құралдары сыйға тартылды. Мерекелік дастархан жайылды. Мына жаңа жыл өзгеше деп ойлаймын. Енді мынандай нән сарай сияқты 28-ші мектепке бірінші келіп тұрған мекен. Ал енді жаңалығымен келсін деймін, аманшылығымен келсін. Әр отбастарына аманшылық, денсаулық тілеймін. Қарттар мен балалардың көңілі көтерілді. Тек қонақтар жаурап қалды. Шырша тойы өткен 28-ші мектептің залы салқын. Білім ордасының жылыту жүйесін реттеп беретін демеуші керек. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік. Облыстық Алақай қуыршақ театрында жаңа жылдық қойылымдар өтіп жатыр. Театрға бүгін нөмірі 24-ші орта мектеп оқушылары келді. Кішкентай ақтөбеліктер ертегі әлеміне саяхаттап, мультфильм кейіпкерлерімен ән айтып би биледі. Кішкентай достарымыз өте белсенді. Олардың белсенділіктері тіпті бізді өте қатты қуантады. Біз бірге билейміз, соның өзіне оларды бізбен бірге олап-шолап
билеген кезде бізде қатты қуанып қаламыз. Мәселен, біздер мында смартфонның зияны мен пайдасы туралы айтамыз. Және де шын достық туралы. Осыларды жаңағы біз өзіміздің темаға қосып, балаларға ойын арқылы жеткіземіз. Қуыршақ театрында үш топ бар, әр топта алты актердан. Бір топ театрда бүлдіршіндерді қуантса, қалған екеуі мектеп мекемелерді аралап, оқушыларды құттықтайды. Актерлар жетіспеген жағдайда оларға колледж студенттері көмекке келеді. Тәуліктің түнгі жаңалықтары осымен тәмәм, аман сау болыңыздар.